Қайырлы күн, ТТК 42 арнасының эфирінде күндізгі ақпараттар қызметі студияда Еркебұлан Нұрпейісов. Құрметті судья, мен кез келген жазаға келісемін, тіпті ату жазасына да, бірақ жымқырды дегенге емес. Қазақтың керемет мақалы бар, өлімнен ұят күшті. Экс-министр ұлттық музейдің бұрынғы директоры Арсланбек Мұхамедиұлы соттағы соңғы сөзінде осылай деді. Астана қаласы Байқоңыр ауданының екінші сотында Арсланбек Мұхамедиұлы соңғы сөзін сөйледі. Ұлттық музейдің бұрынғы басшысына алтын адамның әлем музейлеріне шеруі халықаралық көрмесін өткізу жөніндегі мемлекеттік сатып алу туралы шарт аясында 350 миллион теңге сомасында бюджет қаражатын жымқырды деген айып тағылып жатыр. Жемқорлық айыбымен сотталып жатқан мәдениет министрлігін кейін ұлттық музейді басқарған Арстанбек Мұхамедиұлы соңғы сөзінде кінәсін мойындамайтынын, Қазақстанның ешбір заңын бұзбағанын айтты. Еске сала кетейік, өткен жылы 29 мамырда Арстанбек Мұхамедиұлы бюджет қаражатын жымқырды деген айыппен қамауға алынғанды. Арстанбек Мұхамедиұлы бірнеше жыл бұрын қоғамда шу болған Феникс фильміне қатысты сөз қозғаған еді. Ол тіпті Феникс фильмі бойынша істі болған Тұңғышбай Жаманқұлов пен Талғат Жәнібековтер қаралап отыр деді. Кейін еліміздің белгілі актері Тұңғышбай Жаманқұлов экс-министрдің үстінен арыз түсіргенін мәлімдеді. Міне, содан бері қамауда отырған Мұхамедиұлына қатысты сот ісі жүріп жатыр. Ұлттық музейдің бұрынғы басшысы алтын адамның әлем музейлеріне шеруі халықаралық көрмесін өткізу жөніндегі мемлекеттік сатып алу туралы шарт аясында 300 миллион теңге сомасында бюджет қаражатын жымқырды деген айыппен айыпталып жатыр. Алайда ол бәрін жоққа шығарды. Ваша честь, я согласен на любое наказание, хоть на расстрел, только не на хищение. Қазақтың керемет мақалы бар, өлімнен ұят күшті, честь дороже всего. Сондай-ақ сыбайлас жемқорлыққа қарсы күрес агенттігі Арыстанбек Мұхамедиұлының мәдени және спорт министрі болған кезіндегі әрекеттері де тексерілетінін хабарлаған болатын. Айыпталушы кез келген жазаға келісетінін, бірақ бюджет қаражатын жымқыру деген айыппен мүлде келіспейтінін айтты. Ешқандай заң бұзушылық болған жоқ. Өздеріңіз көріп жатсыздар. Бір жыл болды, бірде бір адам айтқан жоқ, мынандай заң бұзушылық болды. Керісінше, біз алтын адамды сақтап қалдық, алтын адамды уақытында алып келдік. Егер де қазіргіде өздеріңіз көріп жатсыздар, болып жатқан жағдайға байланысты, мақұл жатса жата берсін, индияда деп қалдырсақ, қазір біз нақты жоғалтар едік алтын адамды. Сол үшін төрт адамның ұяты таза, ешқандай заң бұзушылық жоқ, Қазақстан жасасын. Еске сала кетейік, бұған дейін прокурор Арыстанбек Мұхамедиұлын 9 жылға бас бостандығынан айыруды сұраған-ды. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ілиясов, ТТК 42 телеарнасы, Астанадан. Еліміздің ауыл шаруашылығы өнімдерін қайта өңдеу, кәсіпкерлердің жолындағы кедергілерді жою, мемлекетті қолдау көрсету. Бұл мәселелер Сенатта өткен үкімет сағатында жан-жақты талқыланды. Ауыл шаруашылығы министрі Ербол Қарашөкеев елдегі тері өңдеу саласын дамыту үшін үш ірі жоба іске асатынын айтты. Ал 2024 жылдың соңына дейін жалпы сомасы 395 миллиард теңгеге қайта өңдеу бойынша 108 жаңа инвестициялық жобаны іске асыру жоспарланып отыр. Бұл жоғары деңгейде өңделген тауарлар өндірісінің өсуін қамтамасыз етуге мүмкіндік береді. Қабылданып жатқан шараларды іске асыру нәтижесінде 5 жыл ішінде тамақ өнімдерін өндіру көлемін 1,5 есеге ұлғайту, сондай-ақ салаға 700 миллиард теңгеге дейін инвестиция тарту жоспарда бар, деді министр. Жиын барысында сөз алған кәсіпкерлер болса, әкімдіктер тарапынан кедергілер барын айтып шағымданды. Батыс қазақстандық Кублей зауытына қатысты даулы мәселе де отырыс барысында сөз болды. Қазақстан аграрлық ел болып табылады. Нан да, ет те, сүт те қайта өңдеуге қолданатын мал терісі мен жүнін де қолдануға болады. Бірақ отандық өндіріс бұл салада әлі де кенжелеп тұр. Ауыл шаруашылық министрлігі ірі қара малдың терісін қайта өңдеу жұмысын қолға аламыз деп сендіреді. 2022 жылы ірі қара мал терісінің өндірісі 3,4 миллион дананы құрады. 14% өңделіп, 5,2% экспортталды. Қалған 81% өңделмеген қалдық болып қалды. Министрдің айтуынша, сұраныстың жоқтығынан малдың терісін өңдеп экспорттау іске асырылған жоқ. Енді мал терісін қайта өңдеуді қолға алған кәсіпкерлерге 25% мемлекеттік субсидия беріледі, дейді ол. Ал тері мен жүнді қайта өңдеу үшін үш ірі инвестициялық жоба жүзеге аспақ. Теріден желатин жасайтын жобалар іске асырылады. Ол 12 мың тонна желатин шығаруға, қуаттылығы шығаруға 3 завод соғылуы жоспарланып отыр. Екіншіден, ұсақ малдың терісін алатын болсақ, Қытайдан технологияны инвесторды шақырып, бізде бір ірі жоба іске асырылайын деп жатыр Алматы облысында. Мынау төмен сапалы қойдың, ұсақ малдың терісінен азық қоспаларын жасау.
Ал елімізде етті қайта өңдеп бизнесін өрлетіп отырған кәсіпорындар болса, әкімдік тарапынан жасалып отырған кедергілерден зардап шегуде. Батыс Қазақстанда Кублей зауытының дауына әлі нүкте қойылмады. Өнеркәсіп аумағында тұрғын үй кешенін салуға рұқсат берген Орал қаласының әкімі сөгіс алды. Санитарлық аумақта үй салуға рұқсат берген шенеуніктер әкімшілік және тәртіптік жауапқа тартылды. Алайда зауыттың тағдыры әлі шешілмей тұр. Себебі қалалық сот жоғарғы соттың шешімін теріске шығарып, істі қайта қарауға жіберді. Осылайша аталмыш зауыт 2024 жылға дейін ғана жұмыс істелады. Жарты жылдан соң зауыт жабылып, 750 адам жұмыссыз қалады деп сенаторларға шағымын жеткізді кәсіпкер. Как быть трудовому коллективу завода, где трудится 750 кормильцев семей? Қызметкерлерімнің жайы не болмақ? Бұл дегеніміз 750 отбасы. 31 жылдан бері жұмыс істеп жатқан қайта өңдеу кәсіпорны ішкі нарықты консервалық өнімен 65%-ға қамтып отырмыз. Зауытты етпен қамтып отырған Батыс Қазақстан облысы Ақтөбе Атырау өңірлерінің шаруалары пайдадан қағылады. Ай сайын 200 миллион теңге салық төлеп отырмыз. Кәсіпорынның проблемасынан ауыл шаруашылық министрінің де хабары бар екен. Алайда Қарашөкеев сот ісіне араласа алмаймын деді. Негіз ауыл шаруашылық министрлігі, мен өз басым өзіміздің отандық тауар өндірушілер, терең өндейтін кәсіпорындардың бәрінен нарашан қолдаймыз. Кублей жайындағы айтып отқан мәселе ол жергілікті әкімшілік пен мынау сот органдарының мәселесі біздің құзыретімізге жатпайды. Қолымыздан келгенше керек көмек көрілетін болса, біз көмекті көрсетуге дайынбыз. Сіздер араласа алмайсыздар, иә? Араласамыз. Асилім Қалкен, Ахмедияр Ілиясов, ТДК 42 телеарнасы, Астанадан. Атырау қаласында да Астанадағыдай оң жағалау мен сол жағалау болуы мүмкін, себебі қала халқының саны өсіп жатыр. Атырау тұрғындарының саны қазір 400 мыңнан асты, көбі қаланы екі ауданға бөлетін уақыт жетті деп отыр. Облыс әкімі Серік Шапкенов елордада өткен журналистермен баспасөз мәслихатында мәселе қарастырылып жатқанын растады. Бұл орайда шаһар тұрғындарының пікірі ескерілетінін айтты. Себебі қала өсіп жатыр, қаланың бір шетінен екінші шетіне жетуде қашықтық байқалады. Атырау қаласын екіге бөлу бойынша тұрғындарға қолайсыздық тудырмау үшін шекараға қатысты тұжырым болған кезде бұл мәселені міндетті түрде атыраулықтардың талқылауына шығарамыз, деді Шапкенов. У нас есть утвержденный план. Бізде Атырау қаласын дамытудың бекітілген жоспары, үкімет қаулысымен бекітілген бас жоспар бар. Жоспар бойынша халық саны өскен кезде әкімшілік аумақтық құрылымды анықтауымыз керек. Міне соны қарастырып жатырмыз. Бізде Жайық өзені бар, ол қаланы екі бөлікке бөледі. Дәл осы бойынша қаланы қалай екіге бөлуге болатыны туралы белгілі бір пайымдау бар. Ақтөбе облысында төрт түлік жайылымда шаппай қырылып жатыр. Жылқылар мен сиырлар Қандағаш қаласының айналасындағы егістіктерде қазылған үлкен орларға құлап өлуде. Бұған кім жауапты? Мұндай жауапсыздыққа билік неге немқұрайлы қарайды? Айдос Мәлігұлы айтады. Ауыл тұрғындары елді мекеннің айналасында қазылған 2 метрлік траншеяларда жыл бойы мал өледі деп шағымданады. Жануарлар терең шұңқырларға түсіп шыға алмайды. Биылғы көктемнің өзінде 20-ға жуық ірі қара мал шығынға ұшыраған. Траншеяға келсек, ол траншеяны енді көмуге акиматқа бардық, айттық. Осы ауылдың айналасын хотя бы көміп берсе екен деп. Ол да жауапсыз қалып отыр. Тұрғындары үшін төрт түлік жалғыз табыс көзі. Сондықтан олар шұңқырларды тәулік бойы айналып өтіп тексеруге мәжбүр. Аудан әкімдігі өткен жылы ауылдардың біріне газ құбырын жүргізу үшін траншеялар қазылғанын хабарлады. Алайда тендерді жеңіп алған компания қаражаттың жетіспеуіне байланысты жұмысты аяқтаудан бас тартыпты. Жауапкершілікті серіктестік Жарық ауылына газ тартты. Ауыл үшін газ тарту жүйесін бітірді. Жеткізуші газ құбыры тоқтап қалды жұмыстары. Себебі мына материалдың қымбаттауына байланысты. Қазіргі таңда жұмыс жалғастыру бойынша жұмыстар атқарылып жатыр. Залалды өтеуге келетін болсақ, әкімдіктегі фермерлерге сотқа фото және бейне тіркеу түріндегі дәлелдемелерімен жүгінуге кеңес беріледі. Егер олар жануардың өлімінде мердігердің кінәсі бар екенін анықтаса, онда өлген жылқының немесе сиырдың құны бойынша өтемақы төлеуге міндеттеледі. Ал бұл орта есеппен бір бас малға 300-ден 500 мың теңге аралығында. Айдос Ашкенов, Жомарт Құдайбергенов, Аймұрат Жағыппар, ТДК 42 телеарнасы, Ақтөбе облысынан. Атырауда мемлекеттік бағдарламамен берілген баспана сапасыз болып шықты. Тұрғын үй құбырлары қазірден жарылып, үнемі ыстық су атқылайды. Кәріз жүйесі де жиі бітеледі. Базынасын айтуға жиналғандар бұл мердігердің салғырттығы дейді. Нысанды сол күйінде қабылдап алған әкімдіктегілерге де ашулы. Мәселенің мән-жайын әріптесім Нұрлыбек Бағыт біліп келді.
300 пәтерлік бұл тұрғын үйдің құрылысы 2016 жылы басталған. Қолданысқа 4 жыл бұрын берілді. Көп ұзамай пәтер иелері үйдің сапасыз екеніне көз жеткізген. Нысандағы құбырлар үнемі жарылады. Жылдар бойы ол судың бәрі балалар ойын алаңының астына жиналған. Халық жарық пен ауыз судан да тарығады. Сарыла күтіп қол жеткізген баспанадағы кемшіліктер реттелсін деген талап қойып отыр. Ал детский площадка ғой. Детский площадканың астының бәрінде тұрба тұр. Кешегілікте жарылды ана жер, ана жердің бәрі полный ісі судан толып тұр. Осы келгені 3 жылдан басталып келді, 3 жыл бойына біздер осы проблемен шегіп келе жатырмыз. Представляете, что может случиться, если когда-то... Қараңыздаршы, мына ойын алаңының асты суға толып тұр. Қарап жатқан ешкім жоқ, желілердің ешқайсысы дұрыс жұмыс істемейді. Бізге назар аудару үшін міндетті түрде оқыс жағдай болуы керек пе сонда? Үйді қабылдар алдында әкімдік қайда қараған? Осы уақытқа дейін бармаған жеріміз жоқ. Мардымды жауап та, жұмыс та жоқ. Көпқабатты үйдің құрылысына бюджеттен 3 миллиард 400 миллион теңге бөлінген қаржы жеткілікті болса да мердігерлер жұмысқа салғырт қараған дейді жауапты басқарма басшысы. Кемшілік бар, бұл жерде мердігер тарапынан кеткен кемшіліктер мойындау керек, құрылысшылардың сапасы жасаған жұмыстары. Біз гарантияны уақыт өтпей тұрып бірнеше рет ескерту бергенбіз. Сол уақыттан бастап бұл жұмыстар арғай жалғасын табу керек. Егер бұл жерде СПК араласып, өз деңгейінде жұмыс жасай алмайтын болса, біз өз тарапымыздан арғарай сотқа шағымнан бұл міндетті түрде жасатамыз. Жұмысты бұған дейін бірнеше мәрте шағым естіген кәсіби кадрлар қауымдастығы компания жүргізген. Мердігерлермен байланысқа шыққанымызбен ақпарат алу мүмкін болмады. Енді тұрғындарға шенеуніктердің сөзіне сеніп күтуден басқа амал жоқ. Ал егер атқамінерлер уәделерінде тұрмаса, қыста жағдай мүлдем қиындайды дейді халық. Нұрлыбек Бағыт, Айбек Байзақ, ТДК 42, Атыраудан. Батыс Қазақстан облысында кәмелет жасқа толмаған жасөспірім жол апатынан қаза тапты. 15 маусым күні сағат 19:00 шамасында Жымпиты Қаратөбе тас жолының 75-ші шақырымында Лада 21-14 маркалы автокөлік аударылған. Салдарынан 2016 жылы туған жолаушының денсаулығына зақым келді. Сырым ауданының орталық ауруханасына жеткізілген бала есін жимастан көз жұмды. Батыс Қазақстан облысы полиция департаменті баспасөз қызметінің хабарлауынша 1983 жылғы жүргізуші көлік құралын мас күйде түсіргендеп жол қозғалысы ережесін бұзған. Темір тұлпар айып тұрағына қойылды. Жол көлік оқиғасы нәтижесінде 2016 жылы туылған жасөспірім қыз көз жұмды. Қазіргі уақытта осы факті бойынша Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 345-ші бабы 3-ші бөлігіне сай сотқа дейінгі тергеп тексеру амалдары жүргізілуде. Сауда және тұтынушылардың құқықтарын қорғау департаменті тағы да сүт өнімдері сапасының төмендігін анықтады. Ресейде тасымалданған импорттық өнімнің майлылығы өте жоғары болған. Осы орайда тұтынушылардың құқығын қорғау өкілдері мүмкіндігінше табиғи өнімдерді тұтынуға кеңес береді. Үкіметтік емес ұйым өкілдері Ресейдің Самара қаласынан импортталып келген Домашкино сүтінің 2-2,5 және 5% үлестегі майлылық дәрежесінің нормативтік көрсеткіштерге сәйкес келмегенін анықтаған. Сәйкесінше бұл тағам адам денсаулығына зиян келтіруі ықтимал. Сол себепті тұтынушылардың құқығын қорғаушы өкілдер бұл сүтті сатып алмау қажеттігін ескертті. Сүт өнімдерінің құрамының көрсеткіштері, сүт майлылық көрсеткіштері мемлекеттік стандарттарға сәйкес келмейді. Осыған орай жаңағы қоғамдық бірлестік департаментке өз құзыреттілігі шегінде шаралар қабылдауды өтініп сұрайды. Департамент тұтынушыларға өзінің құқықтарын түсіндірумен қатар тұтынушыларға жаңа консультациялық көмек берумен қатар осы құзыреттілігі шегінде жаңа қоғамдық бірлестіктің өтінішіне сәйкес шаралар қабылдайды. Үкіметтік емес ұйым өкілдері сүтті Оралдағы гастроном супермаркетінен сатып алынған. Бұл өнім облысқа бірнеше рет импортталған. Ауру астан демекші кез келген тамақтың құрамына назар аударған жөн дейді сарапшылар. Көп жағдайда сүт өнімдерін балалар тұтынатындықтан сақтық шараларын ескерген жөн. Он не соответствует установке. Біз аталмыш сауда үйінің сатушысына қатысты мәселе көтердік. Және сүттің сапасы талапқа сай келмейтін анықталды. Осы орайда біз тұтынушылар құқығын қорғау департаментіне шағым түсірдік. Бұл тауарлар алдағы уақытта дүкен сөрелерінен алынып тасталынатын болады. Естеріңізге сала кетеміз, бұған дейінде импорттық тауарлардың заңсыз ел аумағына кіру дерегі тіркелген еді. Оған қатысты тиісті сараптамалар қорытындысы күтілуде. Ал Домашкино сүті ел аумағының барлық дүкендеріне таралып кеткен. Айнұр Төлеуғалиқызы, Айболат Жағыпар, Александр Грабарев, ТДК 42 телеарнасы.
Орал қаласында қоғамдық тәртіптің сақталуын бақылау қылмыстың алдын алу мақсатында орнатылған СОС дабыл батырмасының қызметі тоқтаған жоқ. Бұл туралы Батыс Қазақстан облысы полиция департаменті хабарлады. Өткен аптада әлеуметтік желілерде дабыл батырмасының хабарламаларды қабылдамайтыны жөнінде ақпарат тараған еді. Телефонымды алып кетті. Маған қарама-қарсы отырған екі жігіт отырып еді. Телефонымды алып кетті ұрлап. Тұрғындардың қауіпсіздігі мен қоғамдағы тәртіпті сақтауда СОС дабыл батырмасының атқаратын мүмкіндігі зор. Көшеде және демалыс орындарында қандай да бір төтенше жағдай немесе қылмыс орын алған сәтте батырманы басып полиция қызметкерлерімен тікелей байланысуға болады. Батыс Қазақстан облысы полиция департаментінің жедел басқару орталығына келіп түскен хабарлама желісімен мамандар дереу әрекетке көшеді. 2023 жылғы наурыз айында қондырылды. Оны жаңа IDC фирмасы қондырып, жаңа алдағы уақытта соны қадағалап отырады. Енді және жылдың аяғына дейін тағы да 4 СОС дабыл бағдарламасын қондыруға жоспар құрылды. Жыл басынан бері тұрғындар дабыл батырмасының көмегіне жүгінбеген. Алайда әлеуметтік желіде батыр қыздар алаңында орнатылған СОС дабыл батырмасы істен шықты деген ақпарат тарады. Мамандардың айтуынша, қызығушылықтан батырманы басып көруге құмартатындар бар көрінеді. Видеороликте көрсетілген істемейтін бойынша жаңа ID фирмасымен хабарласып білдік. Ол жаңа техникалық себептерге байланысты істемей қалған. Негізі бізде оператор 02-ға келіп түседі жедел басқару орталығында. Онда тәулік бойында қызмет атқарады. Жас балдар ойнап жүріп, Манчук Мәмбетов алаңында басқан кезеңдер болды. Оған ескерту жасалды. СОС батырмасы Абай, Батыр қыздар және Тұңғыш президент атындағы алаңдарда орнатылған. Жыл соңына дейін оның санын арттыру көзделіп отыр. Сондай-ақ шұғыл көмек көрсету мақсатында мобильді қосымша да іске қосылған. Айым Сүлейменова, Алек Писаренко, Аймұрат Жағыпар, ТДК 42 телеарнасы. Су айдындағы қауіпсіздік бойынша арнайы топ мүшелері Шаған өзенін қайықпен жүзіп өтті. Бұл сапарға Батыс Қазақстан облысы әкімі Нариман Төреғалиев те қатысып, жағадағы жағдайды бағамдады. Сондай-ақ Дарын орталығында өңір басшысының төрағалығымен арнайы комиссиялардың бірлескен көшпелі отырысы өтіп, балалардың жазғы демалысын қалыпты өткізу мәселелері талқыланды. Тынығушылардың қауіпсіздігін қамту басты бағыт. Суда жүзуге үйрету соның бірі. Бұл үшін лагерлерде жабық бассейндер бар. Бұдан бөлек су айдындарында қауіпсіздік қамтамасыз етілген. Қазір Батыс Қазақстан облысы төтенше жағдайлар департаментінің мамандары жазғы лагерь қызметкерлеріне қауіпсіздік шараларына қатысты түрлі курстар өткізуде. Жүрек өкпе реанимация, яғни қазақша айтылғанда жүрек өкпе реанимация, ал орысша ол СЛР, яғни сердечно-легочная реанимация. Жүрек өкпе реанимация, негізі жаңа айттым, клиникалық өлім белгілері көрінгеннен кейін, яғни жүрекке тікелей массаж беру арқылы, реанимация жасау арқылы, және де өкпесіне жасанды тыныс дем беру арқылы біздер осындай шаран жасаймыз. Қауіпсіздік қағидаттарының қаперге алынбауы қайғылы жағдайларға душар етуде. Соңғы 5 жылда өңірде 128 адам суға кетсе, соның 36-сы балалар. Оқыс оқиғалардың дені жаз кезінде, соның ішінде шілде айында орын алған. Адамдардың суға кету жағдайлары негізінен Жайық және Шаған өзендерінде тіркеліпті. Осыған орай облыс әкімі Жайықты жағалай орналасқан аудан басшыларына жағажайларды қалыпқа келтіріп, шаһардағыдай етіп жарық тандыруды тапсырды. Бұл бағытта арнайы жол картасы қабылданған. Сонымен қатар олардың түрлі төтенше жағдайларға түскен жағдайда қалай өз-өздерін ұстау, сонымен қатар қасында жолдастарына қалай көмек көрсету және дәрігерге дейінгі алғаш көмек көрсету әдістерін үйрету. Жалпы жаз кезіндегі жеткіншектердің қауіпсіздігі ерекше басты назарда болады. Бұл іске барлық жауапты орган өкілдері бір кісіде атсалысып, келеңсіз жағдайларға жол бермеу өте маңызды. Өңір аумағында қазір 25 жағажай болса, соның басым бөлігі қауіпсіздік ережелеріне сай емес. Мұндай жағдай негізінен аудандарда қалыптасқан. Ал Орал қаласында 9 жағажайдың біреуі талап үдесінен табылмай, салдарынан жабылған. Айнұр Төлеуғалиқызы, Айболат Шағыпар, Александр Грабарев, ТДК 42 телеарнасы. Бүгінгі күннің жаңалықтар легі әзірге осы және өзге де ақпараттарды әлеуметтік желілерден немесе tdk42.kz сайтынан біле аласыздар. Келесі эфирде жүздескенше аман болайық. Жүргізушілерге киім үлгісін ұсынған Купер дүкені. Купер ерлерге арналған киім дүкені Сити Центр сауда ойын-сауық кешенінің 3-ші қабатында және Азия Мол сауда ойын-сауық орталығының 1-ші қабатында орналасқан.